Арма көрермен, Түркістан телеарнасының тікелей эфирінде ауыл және әкім бағдарламасы. Студия тізгінінде мен Шынар Мұратхан. Жергілікті билік халықпен бірге болса, ауылдың келешегі кемел болары хақ. Бүгінгі шығарылымда ауылдық округтің әлеуметтік экономикалық ахуалы мен атқарылған жұмыстар кеңінен талқыланады. Айта кетейік, төменде көрсетілген нөмір арқылы спикерге өз сұрақтарыңызды қоя аласыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағы Төле Би ауданы Тасарық ауылдық округінің әкімі Бақтыбек Алтынбеков. Қош келдіңіз. Қош келдік. Саламатсыздар. Бақтыбек мырза, алдымен ауылдық округтың бүгінгі жай-күйіне тоқталсаңыз, өткен жылмен салыстырғанда қандай жетістіктер болды? Біз Түркістан облысы Төле Би ауданы Тасарық ауылдық округіне жалпы 4 ел мекен қарайды. 4 ел мекен оңтүстік, Жамбыл ел мекендері, Ханарық, орталығымыз Тасарық ел мекені. Жалпы халық саны 5635 тұрғын бар. Жалпы өткен жылдан қарағанда биылғы жылға өсімде және де жұмыстардың біршама атқарылған жұмыстар бар. Атап айтқанда, мынау жарықтандыру мәселесі, жол мәселесі деген сияқты, басқа да сонымен қатар округіміз таулы аймақта және де ауыл шаруашылығы және соның ішінде мал шаруашылығы мен егін шаруашылығымен айналысатын өлке болып келеді. Жалпы жұмыстар осы бағыттарда көбінесе жүріп жатады. Ал салық түсімдері бойынша қандай көрсеткіш көрсеттіңіздер? Жоспар орындалды ма өткен жылы? Иә, бізде 2017 жылы жаңадан әкім болып тағайындалған кезде жалпы салық көлемі біздің округ аумағында 2,5-3 миллионға жетер-жетпес болған. Қазіргі таңда мынау табыс салығы, көлік салығы, заң тұлғаның салығы барлығы округ аумағына түсетін болғаннан кейін өткен жылы 30 миллионның төңірегінде 29 миллион төңірегінде жиналған болатын болса, жоспар толығымен орындалып 5 миллион артығымен орындаған болатынбыз. Биылғы жылы 31 миллионға жол, 25 жылы 31 миллионға жобаланып, жалпы 35-36 миллион көлемінде орындадық десек болады, 4-5 миллион артығымен. Жалпы енді шаруашылықтың ішіндегі егін шаруашылығы, мал шаруашылығын айта кеттіңіз. Басты күнкөріс көзін айтсаңыз, қай шаруашылықтан көбірек қазір осы жергілікті халық пайда көріп жатыр дегендей. Жалпы өнім қандай егін шаруашылығында, сол жақтың барын қамтып айтып берсеңіз. Әрбір азамат енді кезінде колхоз-совхоз бағдарламамен жұмыс жасаған, қазіргі енді 98 жылдары ыдырау басталған кезде көбі жеке шаруашылық бойынша ашылған. Одан бөлек орталықта бірлік, колхоз бірлік өндіріс кооперативі жұмыс жасайды. Ол жерде де сол колхоз-совхоз заманындағы бөлінбеген азаматтардың мүшелігімен құралып жұмыс жасап жатқан өндіріс кооператив десек те болады. Жалпы егін шаруашылығында бидай өнім, мақсары, арпа, жоңышқа дақылдарды және көкөністер егумен айналысады. Енді мал шаруашылығында да малдың басын көбейту, бордақылау және аналық сүт бағытындағы ірі қара малды бағу жағында жұмыс жасайды біздің округ аумағында. Енді мынау ет кластерін дамыту бойынша жалпы қазір экспортталып жатыр ма, әлде ішкі нарыққа жұмсалып жатыр ма өнімдер? Әзірге бізде үлкен ондай шаруа қожалық жоқ. Алдағы осы 2026-27 жылға бір кәсіпкер азаматымыз 300 бас пен 1000 басқа дейінгі аралықтағы ірі қара малдың басын көбейту мақсатында және де бордақылау мақсатында жұмыстар жасайын деп жатыр. Қазіргі таңда оның жерін заңдастыру және де қаржыландыру мәселелерін қарастырып отырмыз. Басқа тұрғындарымыз 10-15 бастық мал бордақылау алаңшаларын ашып жұмыс жасауда. Жалпы өзіміздің округ аумағында және де осы Төле Би ауданы іргелес жатқан Шымкент қаласының базарларында нарығында. Енді шетелге дейінгі экспорт импорттау шығару мақсатында әлі ондай деңгейге жете болған жоқ. Бірақ алдағы уақытта кәсіпкерлеріміз сол бағытта жұмыс жасайтын болса, оған да жетеміз ғой деп ойлаймыз. Енді өзіңіз білетіндей, осы жуырда жалпы қуаңшылық мәселесі де көтеріліп, жалпы шаруалардың біраз жұмысы
қиындаған болатын. Енді былайша айтқанда шаруашылыққа кішкене өзінің кері әсерін тигізіп жатыр. Бұндай мәселе сіздерде болды ма? Жалпы егін шаруашылығы қандай өнім берді? Жалпы шаруалар өздерін көздеген мақсаттарына жете алды ма? Енді бұл қуаншылық барлығы жерде болды ғой, атап айтқанда. Енді осыдан 3-4 жыл бұрын республика бойынша батыс жағымызда, басқа да өңірлерімізде басқа да жағдайда қуаншылық болып, елдің азаматтар мал азығын тауып бере алмай жағдайға дейін барған болатын. Бұл қуаншылықты енді ондай деңгейдегі болмады десек те болады. Енді халыққа сезілді. Бұрын әрбір отбасы 1000 түйе дейді, пресс шөп жинап алатын болса, қазір соның 60-70%-ын жинап малын өзінің бағалатын деңгейде артығын жаңағыдай сатып деген сияқты өзі икемін жасап жұмыстар атқарды. Егін шаруашылығына келетін болсақ, жылда мынау көктемгі жаңбырлардың есебінен бидай өнімінің көлемінің өзінің 30-дан 25-20%-тен алып жататын болса, биылғы жылы 16-15 кейбір егістік алқабының құнарлығына байланысты 8%-тен де алған жерлер болды. Жалпы бұл жерде қуаншылықтың сол кері әсері. Сонымен қатар 500 гектарлап мақсар өнімдерінің шықпай қалған алқаптарда болды. Ол бойынша мемлекет тарапынан сондай егістік алқаптар болатын болса, актісін түзіп, арнайы аудандық кәсіпкерлік және ауыл шаруашылық бөлімдеріне өткізілген талаптар болған. Сол мақсатында комиссияны шығып, аралап, актісін түзіп ұсынғанбыз. Енді ары өнімнің шығындарын қайтарып беру және басқа да жұмыстар бойынша сол жақтан өздері хабарласып жұмыстар жасалуда. Енді толық көлемде қаржысы қайтарылып жәрдем берілді деп айтамын. Бірақ керекті құжаттарына біз тарапынан керекті жәрдемдер беріліп, жәрдемдер болып жатыр. Енді шаруаларға қандай қолдау көрсетілді? Жалпы қазіргі уақытта барлық керекті техникалармен қамтамасыз етілген бе? Жалпы жылда біздің округ аумағында кезінде ауыл шаруашылық техникаларын алу 1000 қасы десек те болады. Алу деңгейі, одан оның құжатын жинау, қоятын залогы бар, басқасы. Қазіргі таңда 6%-ық, 5%-ық бағдарлама негізінде лизингпен мемлекеттің қолдауы, жаңағы 30%-ға дейінгі жеңілдік, 5%-бен жылдық үстемесімен алып жұмыс жасап жатқан біршама азаматтарымыз бар. Бір техника алған азаматымыз қосымша жылда бір техника алып жаңартып отыр. Бұрын ескі Союздың кезіндегі тракторларды 15-20 жылда айдап жүрген болатын болса, қазіргі таңда әр жылы алып кейбір шаруалар, үлкен шаруаларымыз солай жұмыс жасап жатыр десек те болады. Өйткені мемлекеттің қолдауымен беріп жатқан жеңілдіктер, одан қалса мынау бұрынғыдай ескі техникалар емес, қазіргі жағдайда ішінде кондиционері, жылуы, қысы жазы жаңа жұмысқа пайдалануға болатындай деңгейдегі техникалар шығып жатыр. Соларда одан бөлек өткен жылы бізде құны 72 миллион тұратын мынау Беларусьтың, шатаспасам, Беларусьтың техникасын алған болатын, жаңа атап өткен бірлік өндіріс кооперативі. Сол округ аумағындағы өзінің қарасты 1,5 мыңдай гектар жері, сонымен қатар шаруаларға бөлініп берген жеке азаматтардың да жерлерін жаңағы орып беруге, айдап беріп, егіп беруге жәрдем беріп жұмыс жасап жатыр. Қазіргі таңда бұрынғыдай техниканың бәрі әжеде бір сынып жатырып, жұмыстары жүрмей жатыр деген нәрселер көп ести бермейміз. Жаңағыдай жаңа техникаларды алып жұмыс жасап жатса нұр. Жалпы осы шаруаларға айтарық, қасында басқа ауданға, болмаса басқа қалалардан барып үлгермей-ақ, өзіміздегі азаматтардың ақыл кеңесін алып, сол бағытта жұмыс жасап болады.
Түсінікті. Енді ауыл халқының тұрмыстық жағдайда маңызды мәселелердің бірі, енді шаруашылық әрине ол күнкөріс көзі болып саналады. Ал енді инфрақұрылымдық мәселелер де ол халықтың тұрмысына міндетті түрде әсер етеді. Өзіңіз сөз басында айтып қалдыңыз, осы бірқатар жаңағы инфрақұрылымға қатысты мәселелердің біразы шешімін тапқандай болды деп. Нақтырақ қандай жұмыстар атқарылды, әлде қандай мәселелер бар, соны айтып берсеңіз. Жалпы округ 2017 жылы сол округқа әкім болып келген кезде тек әрбір ел мекеннің орталық көшелері ғана, облыстық аудандық маңызы бар жолдар ғана, және де ішкі көшелердің 1-2 сағын ғана асфальттанған болатын болса, қазіргі таңда жалпы оңтүстік ел мекеннің өзінде жалпы 100%-ға асфальттанған көшелері, электр бағаналардың бәрі ауысқан. Бір көшемізде ғана осы жобаға енгіздік. Электр бағаналарын ауыстыру бойынша осы биылғы жылда атқарылып берілетін болады. Сонымен қатар округымыздың орталығындағы ішкі көшелерде 5 шақырымға жуық көшелерді асфальттау жұмыстарын жүргіздік. Жалпы осы мен басқарып отырған 9 жылдың көлемінде 12-13 көшеге асфальттандыру жұмыстары жүргізілген екен. Қазіргі таңда орташа есеппен алғанда 95-94% көлеміндегі қанағаттандық жағдайға жеткізіп отырмыз. Енді мынау тұрғын үй аз, бірақ көшесі алыстау болып қалып кеткен 4-5 үйлі сәл ел мекеннің сыртында болып қалып кеткен сондай жерлерге емес, бірінші бағыт тұрғыны, жаңағы бала саны көп көшелерге басымдылық беріп солай жұмыс жасадық. Ең таңда сол ел мекеннің сыртында қалған жоғары жағында, жоғары бөлігінде қалып кеткен сондай нелерге біз жобалық сметаларын әзірлеп ұлттық сапа мекемесіне өткіздік. Сол жақтың сараптамасы қорытындысы шыққаннан кейін бюджетке енгізіліп, ол да атқарылатын болады. Округ аумағында Жамбыл ел мекені, оңтүстік ел мекендерінің электр бағаналарын ауыстыру жұмыстары рес мекемесі, оңтүстік жарық мекемесі арқылы инвест бағдарламасымен жасалынған. Қанарғы ел мекенде де, Тасарғы ел мекенде де. Одан бөлік өз еркімен тартып алған дейміз, самострой көшелерінде кезінде колхоз совхоздың кезінде бөліп берген, жаңа жолында, тас жолында, светінде алып бере алмай атып бөліп жіберген жерлердің бәрін қазіргі таңда жолы, суы бәрі барып тұр. Электр бағаналарын бәрін өздері қолымен тартып алған жерлердің бәріне бюджет есебінен жобалар жасалынып, электр бағаналары СИП кабелдегі сымдармен тартылып, ауыстыру жұмыстары жүргізілді. Қанарғы ел мекенде қазіргі таңда Қанарғы ел мекенде де 100%-ға электр бағаналары ауыстырылды. Жолдары 100%-ға бітті. 2000 жылдар мен 2010-12 жылдар салынған асфальттердің кейбір жерлер тозығы жеткен жерлер жаңа айттық, ұсынысқа берілді ол жерлер. Бұлайша 100%-ға электр бағанасымен жолымен қамтамасыз етілген. Тасарғы ауылдық округінде электр бағаналары Әмірхан көшесінде 5 шақырымға электр бағаналар тартылған. Ол жерде кезінде мердігер мекеменің жұмысты аяқсыз қалдырып кетуіне байланысты тоқтап қалған болатын. 2025 және 2026 жылдарға өтпелі қылып ол нені қайта қаржыланып жоба жасалынып, қазіргі таңда сол жобада мекеме келіп жұмыс жасауда. Алдағы уақытта ол тартылып қойған дүниенің өзін пайдалануға берілетін болады. Ол бойынша жұмыс жасап жатыр. Енді бюджеттің қаржысының түсуіне және де мердігер мекеменің жұмыс жасауына байланысты болып тұр бұл жерде. Онда біздің әкімшілік тарапынан қадағалап, өз деңгейіне жеткізіп, халықтың игілігі үшін пайдалануға беріледі десек те болады. Жалпы жаңа жолдың сапасын салыну бойынша 94-95% деп айттық. Дәл сол сияқты электр бағаналарын ауыстыру жаңағы басқа да бағдарлама бойынша ол да сол пайыздың көлемінде атқарылды десек те болады. Енді халықтың көбінесе сұранатыны кезінде
орталық көшелерге тротуар салу, сонымен қатар орталық көшелерге түнгі жарық жұмыстарын жүргізу бойынша бірқатар жұмыстар атқарылған болатын. Мысалға атап айтсақ, ең бірінші округ аумағында Тасарық елді мекенінің орталық көшесіне, Мұхтар Әуезов көшесіне жаяу жүргіншілер жолы салынған, түнгі жарықтар орнатылған болатын. Одан кейін Жамбыл елді мекенінде орталық көшесіне тротуары, түнгі жарық жүргізілген. Содай кезең-кезеңмен Қанарық елді мекенмен оңтүстік елді мекенде түнгі жарықтарын жүргізілді. Қазіргі таңда Қанарық елді мекенде де 90% көшесі түнгі жарықпен қамтамасыз етілген депсек болады. Оңтүстік елді мекенде де 100%-ға қамтамасыз етілген. Ендігі кезекте мынау Жамбыл елді мекенмен Тасарық елді мекенінің ішкі көшелері іргелес жатқан көшелердің түнгі жарықтандыру мәселелері бойынша қаржыға, жобаларға ұсынылып қаржыландырылды. Былтырғы жылы жалпы көлемі 2 шақырымға жуық құрайтын Тасарық елді мекендегі Ерназаров көшесіне түнгі жарық шамдарын аудан бойынша күн энергиясынан қуат алып, өздігінен жанып, өздігінен өшетін панелі түнгі жарықтарды орнату жобасы аудан бойынша Зертас және Тасарық елді мекені Ленгір қаласында орналған болатын. Соның қазіргі таңда халықтың пайдалануына Ерназаров көшесіне толығымен қойылып берілді. Енді қыс ауасында кейбір тұрғындарымыз жаңағыдай жарығы көп мөлшерде бере алмайды деген сияқты уәже болады. Енді ауа райы боранды күндері 3-4 күндік жауын шашын кезінде де ол күннен энергия алуына байланысты жанады. Қалған уақытта енді алдағы уақытта да тағы да аудандағы біздің жарық жол мекемесі бар. Осы түнгі жарық мәселелеріне қарайтын. Сол мекеме арқылы Қанарық елді мекендегі жаңа айтып отқан 10%-да жетпей отыр деген жеріміз, көшелеріміздің төменгі жақтарындағы кейін қосылған көшелерімізге Тасарық елді мекенде Әмірхан көшесіне және де Жамбыл елді мекендегі Балдырбек көшелеріне түнгі жарықтандыру жұмыстарына қазіргі таңда мемлекет сатып алу арқылы қойылатын күн энергиясын алатын лампаларын алып қойды. Алдағы осы 1-2 айдың көлемінде толық қойып шығады деп ойлаймыз. Биылғы жылы жалпы қойып берілу керек. Ал таза ауыз сумен қамтуда мәселелер бар ма? Таза ауыз су бағдарламасы аясында бізде 4 елді мекенде де бұрынғы колхоз совхоз кезіндегі темір трубалар, құбырлармен дейміз ғой, тартылған сулардың бәрін қазіргі заманауи талапқа сәйкес келетін пластик құбырлармен әрбір 2-3 отбасының ортасындағы колодестер және де су есептегіш құралдармен жалпы 2012-2014 жылдар арасында 4 елді мекенімізде де осы жұмыстар жүргізілген болатын. Таза ауыз су несі бойынша бізде оңтүстік және Тасарық елді мекендері жер асты суын пайдаланылады. Мынау Қанарық және Жамбыл елді мекендері біздің Төле би ауданында 12 елді мекенді қамтамасыз етіп отқан Қаратөбе бағытынан келетін топтастырылған ауыз су бар, самотек су. Сол суға қосылған халыққа беріліп отыр. Енді кішігірім жазғы шілденің уақытында барлық жерде су тапшылығы белгілі болып жатады. Көбісі кілемдерін жуады күндізгі уақытта. Одан қалса баяғы әрбір 15-20 үйдің бір көретін кішкентай балаларға арналған бассейнді қазір 2 үйдің бірінде көреміз. Соларға ауыз су толтырып алып пайдалану деген сияқты сондай мәселелерде көбірек тапшылық болып жатады. Бірақ кешкі уақытта болса да су қосу насостары жұмыс жасап халыққа су беріп отыр. Енді округіміздегі сол орталығымыз Тасарық елді мекенінің жоғары жағындағы 10-15 шақты үйге жазғы шілдеде 1,5-2 айға жуық су шықпай қалатын, жетіспей қалатын уақыттар болады. Ол бойынша да халықтарға түсіндіріп, артық суды ағызбау, басқа да жағдайларға қыс мезгілінде жетіп тұрған су жаз мезгілінде жетпей қалады. Зерделей келгенде жаңағыдай мәселелер туындап отыр. Сонымен қатар Қанарық елді мекенде де ауыз судың кішкене проблемасы бар. Судың дебиті жетіспеуі,
Ол бойынша да енді халық жоба жасап отырмыз. Сол Қаратөбе бағытынан келетін топтастырылған суға қосымша құбырларын ауыстырып, үлкен көлемдегі құбырларын қою мәселесі бойынша оның бәрі алдағы уақыттың еншісінде жұмыс жасаймыз. Жоспарда бар. Жоспарда бар. Бақтыбек мырза, осы орайда тұрғындардан келіп түскен бейне сауал бар екен. Экранға зер салсақ. Мен Түркістан облысының Төлебе ауданының Қасарық елді мекені Керімхан Әмірхан көшесінің тұрғынымын. Біздің көшемізде жарықтандыру мәселесі бойынша сіздерден көмек сұраймыз. Қазір қыс мезгілі, жаз болса да біздің көшемізде жарық жоқ. Балдарымыз кешке мектептен қайтқанда қараңғы болады. Және мына жердегі жасайтын тұрғындар, үлкені бар, кішісі бар, зейнеткерлер бар, әрі-бері жүрген кезде де біздерге жарық болса деп, сол мәселені шешіп берулеріңізді сұраймыз. Тұрғын сауалына жауап бере кетсеңіз. Тоқсойып мектебінің артындағы көше, Әмірхан көшесі деп атырға. Сол көшемізде тұрғыны Шәригүл апамыз. Жалпы бұл кісілер бізге бірнеше рет келген. Енді этап-етапымен әрбір көшенің маңыздылығы, алыстылығы, орталыққа орналасуын сол бағытта жұмыс жасап келатырық десек те болады. Жалпы жаңа айтып отқан аудандық жарық жол мекемесі арқылы осы Әмірхан көшесінде біз ұзындығын және де әрбір электр бағанасына ілінетін күннен алатын батареяларды қою мақсатында әрбір несін бәрін есептеп бергенбіз. Жалпы 200-ге жуық бағана бар. Сол 200-ге жуық бағананың қазіргі таңда 130-ға жуығына биылғы жылы қойып беруге жарық жол мекемесі арқылы жобаланып отыр. Алдағы уақытта қойылып беретін болады. Қалған ар жағындағы 70-ге жуығын тағы да біз салықтың есебінен болмаса келер жылдың несінен жұмыстарынан атқарып береміз. Жалпы айтып жүрген үлкен апаларымызда, аталарымызда, сол көшедегі көпбалалы аналарымызда барлығын айтатын уәжі биылғы 25-ші жылы енгізген болатынбыз. Кезең-кезеңмен толық істеп береміз, Құдай қаласа. Әлеуметтік нысандар туралы айта кетсеңіз, қанша мектеп бар, балабақшаның жайы қандай? Жалпы бізде 4 елді мекен, соның ішінде 4 елді мекенімізде 4 білім ошағы бар. Тасарық елді мекенінде Тоғысбай атындағы жалпы білім беретін 11 жылдық мектеп. Қанарық елді мекенде Қанарық атындағы жалпы орта мектеп. Оңтүстік елді мекенде Оңтүстік деген мектептер жұмыс жасайды. Жамбыл елді мекеніміз кезінде Майбұлақ елді мекені бір ауыл болып, бір атаның ауылы болғаннан кейін сол жердегі Майбұлақ мектебіне сол Жамбыл елді мекен тұрғындары сол ауыл арасында ешқандай алыстық, ортадағы үлкен сайлар болмаса алыс ашық жатқан жерлер жоқ. Бір ауылға қосылып жоспарланып орналасқан сол елді мекендегі мектепке барады. Жалпы 3 мектебімізде де кезіндегі Союз кезінде салып берген қоршаулардың бәрін өзгертіп, қазіргі таңдағы заманауи қоршаулар жұмыстарын жүргізіп, Қанарық оңтүстік елді мекендегі мектептерінің сыртын қаптау жұмыстарын жүргізілді. Жалпы одан бөлек округімізде 3 балабақша бар. Жаңа орталығымыз Тасарық елді мекенде Ақбота балабақшасы мемлекеттік, және де Қанарық және Жамбыл елді мекендерінде Инабат Ару және Шахаман атты 2 жекеменшік балабақшамыз бар. Жалпы сол өңірдегі балабақшаға жасындағы балабақшаға баратын балдарды қамтамасыз ету болады. Жамбыл елді мекеніндегі Инабат Ару балабақшасы жаңағы мектебі басқасы жаңағы бәрі араласып жатқан Қаратөбе қарамағына ауылдық округіне қарасты Майбұлақ елді мекенінің Жетіата, Қақпақтас, Майбұлақ елді мекендерінде балдарын әкеп сол жерде қамтамасыз етіледі. Жалпы оңтүстік елді мекенде енді кішігірім ауыл болғаннан кейін ол жердегі балдарымыз көбісі осы Тасарық елді мекеніндегі Ақбота балабақшасының қамтамасыз етілген. Енді кейбір азаматтарымыз ұлдарын
қыздардың немерелері де болады, кейбіреулеріне мынау көксейек елді мекеніндегі балабақшаға алып барып жатады. Ағылшын курстарын оқиды, басқа да орыс тілдерін оқиды деген сияқты, әртүрлі жағдай жасалған деген сияқты. Енді әркім өзінің деңгейінде, әркім өзінің қалауы ол апарып, сол жаққа да қамтамасыз етсе. Жалпы балабақшадағы орын саны жетпейді деген уәж жоқ мәселе, былайша айтқанда. Жалпы енді жастардың тиімді уақыт өткізуінде мәдениет үйлері мен спорт кешендерінде рөлі ерекше деуге болады. Спорт саласында, мәдениет саласында бір нысандар бар ма? Жалпы округімізде 4 елді мекен болатын болса, соның Тасарық елді мекенінде Тасарық клубы жұмыс жасайды, мәдениет үйі. Жамбыл елді мекенінде Жамбыл атты мәдениет үйіміз дейміз. Үлкен мәдениет емес, негізі клуб ретінде белгіленген. Сол жерлерде үйірмелер, кітапханалар жұмыс жасайды. Одан бөлек Бірлік өндіріс кооперативінің ғимаратында кітапхана жұмыс жасайды. Спорттық үйірмелерге күрес залдары 1980 жылғы туылған, 81 жылы туылған азаматтарымыз сол Бірлік өндіріс кооперативінің акті залын қайта жөндеуден өткізіп, сөйде күрес залын ашып берген болатын, демеушілік жасады. Одан бөлік Жамбыл елді мекенінде демеушілердің есебінен 8-9 соттық жерге спорттық кешен салынып жатыр. Ауылда осы 26-27 жылдың еншісінде ашылуы. Қазіргі ішінде біраз жұмыстар атқарылып, сонымен қатар ішінде керекті дайындалатын, жастарымыз дайындалатын құрал саймандарын алдырып қойылған. Тасарық елді мекенінде де күрес залына керекті құрал саймандар алынып қойды. Одан бөлік сол орталықтан 60 соттық жер Бірлік өндіріс кооперативінен ауыл әкімдігінің балансына осы спорт кешені үшін деп алынды. Қазіргі таңда мемлекеттік актісі алу рәсімдері жұмыстарын бәрі аяқталды. Алдағы уақытта жоба жасау. Енді 2028 жылдарға дейін әлеуметтік нысандарға көбінесе қаржы бөлінбейді деген сыбыстар шығып жатыр. Сол мәселен басқа да инвесторлар болмаса жеке кәсіпкердің есебінен де салу бойынша біз қарап отырып, мемлекет қашан береді деп отырғызбай, өзімізде ауыл әкімдігінің балансына алып, құжаттарын заңдастыру деген сияқты алдағы атқаратын жұмыстарға дайындау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар сол біздегі Бірлік өндіріс кооперативінің қоймасында, ғимаратының аумағында үлкен зал ашып берген болатын. Ауыл жастарына тегін тренажерлық заттарын бәрін және де мынау ел мекен ауылдық аймақ болған екен, көбінесе күресі, неге боксқа барып жатады, одан бөлек күнделікті атқа мініп көкпар ойындарына барып жатады. Сол жерде гиртастарын көтеру және де атпен дайындалу мақсатында темірден жасалған нелерде, каркастарда да дайындалу жұмыстары жүргізіліп жатады. Жалпы округ аумағында үйірмелер, осындай спорттық шараларға арналған нелер бар десек болады. Енді ауыл халқы мәдени шараларға қаншалықты белсенді? Мысалға дәстүрлі мерекелер қалай өтеді? Наурыз мерекесі 4 елді мекенде де аталып өтеді. Әр кейбір округтегі, кейбір елді мекендегі сол жылқы жылында толған жыл-жылғы азаматтардың бірігуімен, аралары 13-12 жас болғанымен, солардың бәрі бірігіп Наурыз өткізеді. Наурыз айында күн райы қолайсыз болатын болса, осы сәуір айының 10 күндігінде сол іс-шараны өткізеді. Былтырғы жылы өздеріңіз білесіздер, былтырғы арғы жылдар ораза айына байланысты көп жерде оразадан кейін сол Наурыздың аяғы сәуір айларында жасап жатады. Жалпы жерде әргі жылға бөлініп алған сол жастарымыз, сол ағаларымыз десек те сол кісілердің ұйымдастыруымен ұлттық мерекеміз, Наурыз мерекесі тойланады. Киіз үйлер қойылады. Сол жерде ұйымдастырушылардың есебінен
әрбір көшенің азаматтарының арасында жарыстар ұйымдастырылады. Одан бөлек көрме қою, ұлттық тағамдарымызды әзірлеу бойынша да жарыстар. Сол жерде келген азаматтардың арасынан жаңағы әділ-қазыларды шығарып байқауларын жүргізеді. Мектеп жасындағы оқушыларымыз ән салып, би билеп, жастар жүргізіп жатады. Жалпы бұл мерекеге қатысу жылдағы үрдіс десекте болады. Елдің көптен күтіп тойланатын мерекелердің бірі. Түсінікті. Енді тағы бір әлеуметтік нысан жайлы айта кетсеңіз, медициналық көмек қаншалықты қолжетімді ауыл тұрғындарына жалпы? Жалпы бізде емхана, болмаса ауруханалар, болмаса амбулаториялық емханалар жоқ, бірақ соған қарамастан 4 елді мекенімізде қазіргі таңда медициналық медпункттер салынған, фаптар бар. Жалпы бетін әкім болып келген кезде 2 елді мекенде жаңадан салынған, енді жұмыс жасауына болатын 2 ғимарат болатын 2 елді мекендегі оңтүстік және Жамбыл елді мекенінде авариялық жағдайдағы медицина ғимараттар болатын. Мемлекеттік актілеріне тиісті 20 соттық жерін сол уақытқа дейін мәселе шешіліп, жобалар жасалу мәселелер шешу мақсатында ешқандай жұмыстар атқарылмаған. Алайда әкім болып келгеннен кейін осы мәселені неге үкімет тарапынан беріп тұрған нәрсені біз алып қала алмаймыз, соны неге жасай алмаймыз деп, біз сол бағытта жерін қарастырып, ұсынып, көрсетіп, сол бағытта оңтүстік елді мекеніне, және оңтүстік елді мекенде түрк стилінде дейді, жалпы құралмалы медицина ғимарат салынып берген болады. Медпункт ішінде керекті жарақты сол жердегі жұмыс жасайтын қызметкерлердің құрал-саймандарын бәрін алып берілген болатын. Сонымен қатар Жамбыл елді мекенінде де кәдімгі құрылыс ретінде жүргізіліп, пайдалануға осы 2 жылдың көлемінде болды, беріліп, жұмыс жасап жатыр қазіргі таңда. Керекті ем-домын алып келіп, болмаса диагнозына қарап, үйде ем-домын алатын болса, сол жердегі медицина қызметкерлері үйіне, болмаса сол мекемеге келген жағдайда сол жерде көз көмектерін көрсетеді. Енді Бақтыбек мырза, ауылдық округ маңайында тағы да бір бос жатқан жер телімдері бар ма? Бар болатын болса, қандай жоспар бар бұндай жерлерге? Жалпы біз 4 елді мекенде де бас жоспар негізінде елді мекеннің ішінде кәсіпкерлік нысаны болсын, басқа да ғимараттар, мемлекеттік мекемеде жаңа мектеп, балабақшалардың бәрін сол бас жоспарға түсіре отырып, елді мекеннің жанынан жаңадан үй салып шығатын отбасыларға деп жаңа массивтер қарастырылған болатын. Қазіргі таңда соның инфрақұрылымдардың мәселесін шешу мәселе жағына жұмыс жасаудамыз. Мынау округ аумағында алдағы уақытта атқаратын болмаса өзекті мәселелердің бірі болып отыр десек те болады. 2011 жылдардан бері осы Төле би ауданындағы осы жергілікті жерлерде көбінесе инфрақұрылым шешілмеген жерлерде, бас жоспарда қаралған жерлерде берілмеу мәселесі талабы қойылған. Сол мәселелердің шешілмеуіне байланысты қазіргі таңда берілмей тұр. Жалпы бұл 2012 жылдары сондай талап қойылғанмен, бізде ел мекен шекарасын кеңейту, бас жоспарға енгізу мәселелері 2017-18 жылдар атқарылды десек болады. Содан бері қазіргі таңда біз ауыз суына, электр бағаналарына деген жобаларға ұсынып отырмыз. Қазір Жамбыл елді мекеніндегі, Ханарық елді мекеніндегі дегенде жалпы бос жатқан тағы да көбінесе бізде бос жатқан жерлер көп емес. Өйткені бірлік өндіріс кооперативінің кезінде егістік жерлердің де жайылым жерлерінде көбісі сол мекеменің балансында болған, өйткені халықтың ортақ жайылымы деген сияқты. Одан бөлек бос жатқан бір екінші жерімізді өндіріс аймақтарын ашу мақсатында 2 гектар 3 гектар көлемінде біз аудандық жер қатынастар бөліміне ұсынылған болатынбыз. Осының инвесторлар келген жағдайда өндірістік аймақтарын ашуға
енгізіп беру. Ол да алдағы уақыттың еншісінде жұмыс жасаудамыз. Ол бойынша да жалпы бос жатқан жерлерді кәсіпкерлік мақсатта болсын, тиімді егер жұмыс жасайтын азаматтар болатын болса, біз аукцион арқылы, болмаса конкурс арқылы беріледі, тәртібі солай берілетін болады. Түсінікті. Енді өткен жылы Астанада өткен ауыл әкімдерінің диалог платформасында мемлекет басшысына біздің өңірден барған әкімдердің біразы жерді заңдастыру бойынша мәселені көтерген екен. Яғни құжаттарды қайта қарау деген сияқты бір мәселелер көтерілген. Бұндай мәселелер қазір ауылдық округте бар ма? Ол сол жиынға өзімізде қатыстық. Бізде басқа бағыттағы бағдарламалар аясында өз сұрақтарымызды қойдық. Бұл жерді заңдастыру мақсатында көбінесе өзінің нормативтік актілеріне сәйкес, заң талаптарына сәйкес конкурсқа, болмаса аукционға, және де жер комиссиясының қаттамалық шешімдерін шығаруға, комиссиясының ұсынуға, солай заңдастыру жұмыстары. Кейде жер комиссияларымыз толық уақытлы әр апта сайын болмай қалып жататын кездер болады, кедергілері. Сондай мәселелер бойынша қойылған сұрақтар. Одан бөлек азаматымызға жалпы ел мекенінің шекарасынан тыс жерден балық шаруашылығы, басқа да қойма салу мақсатында жер керек болатын болса, қазіргі таңда бізде нормативпен белгіленіп қойған 3 гектар деген талап қойылып қойған. Конкурс арқылы берілетін жерлерді ол азамат мал қора салса да, біріншіден балық шаруашылығымен айналысса да, қойма салса да, ары кетсе 50 соттыққа дейін, болмаса 30 соттыққа дейін игере алатын шамасы бар. Бірақ талап бізде 3 гектар дейміз де, ал сол кісінің сұрап отқан жері ол 3 гектар шықпайтын жағдайлар болады. Ондай жағдайлар біз не конкурсқа қойып бере алмаймыз, не аукционға қойып бере алмаймыз. Елді мекен шекарасын еңбеген екен, елді мекен шекарасының сыртындағы конкурсқа қоюымыз керек. Сондай талаптармен тоқтап қалатын жағдайлар болады, кедергілер. Осы жағын тағы да бір осы саладағы министрліктер болмаса басқармалар бір қараса деген ойда. Сонымен қатар ол платформада жалпы ауыл әкімдерінің өкілеттіктерін арттыру мәселелері де көтерілді. Жалпы салықты, мысалы әкімдер басқаратын болса, жергілікті бюджетте еріктеріне берілетін болса, біраз өзгерістер болады деген пікірлер айтылды. Оған өзіңіздің көзқарасыңыз? Әрбір азамат өзінің тек мемлекеттің берген айлығын алып, берілген тапсырмаларды үйлестіріп қойып отыра берсе де болады. Бірақ әрбір азамат сол елді мекенді дамытуға, сол елдің салығынан жиналған табыстар арқылы айлық алып отқанын сезіне білетін болса, сол елді мекеннің жаңа инфрақұрылым болсын, әлеуметтік саласы болсын, кәсіпкерлік саласын болсын дамытуға бойынша жұмыс жасау керек. Оның ішінде салық түсімдерін көбейту, және де жергілікті жердегі басқа өңірлерде барып жұмыс жасап жатқан кәсіпкерлерімізді сол елді мекенге округ аумағына тарту. Одан бөлек кейбір бізде кездесе бермейді, бірақ таулы аймақтарда, іргелес жатқан аудандарда, болмаса іргелес жатқан ауылдық округтерде кездесіп жатады. Демалыс аймақтарын болмаса өз кәсібін ашады да, бірақ Шымкент қаласында, болмаса Түркістан қаласында деген сияқты басты офистер осы жақта болады да, жерге салық, мүлік салығы мен ары кетсе жер салығын ғана төлеп, қалған табыс салықтарын көрсетпей отыратын жағдайлар болады. Кейде бос жерде көрсетіп қойып, құрылысын көрсетпей қай бағытта жұмыс жасатқан жасырып жұмыс жасайтын кейбір кәсіпкерлеріміз бар, азаматтарымыз. Сондай азаматтарды бәрін заңды түрде жұмыс жасап, сол өңірге сол қаржыны түсіре білсек, және сол түскен қаржы арқылы бағанағы түнгі жарығымызды, тротуарымызды, лотовымызды мәселелеріміз шешуге болатын еді. Өте үлкен мүмкіндік. Әрбір сол платформада барып қатысқан әрбір әкім өзіне жоба қойып, алдағы жоспарларына қойып, үлкен мүмкіндікке жетуге болатындығын елестетіп қайтты десек те болады. Соны алдағы уақытта жүзеге асып жататын болса, сол халықтың игілігі үшін жұмыс жасайтын боламыз.
Түсінікті. Енді одан бөлек жалпы өзіміздің облыста да академиялық оқытулар жүргізілген болатын әкімдерге. Сол оқытулар сізге қаншалықты пайдасын тигізді? Өте тиімді бағдарламалар аясында әрбір салада атқарылып жатқан жұмыстар, әрбір саланың жаңағы былай айтқанда лектормен ғана кездесіп қоймай, сол салада жұмыс жасап жүрген азаматтармен, яғни практикалық түрде жолықтық десек болады. Индустриальный зонадан барып көрдік, атқарылып жатқан қазіргі заманда бұрын шетелде ғана шығатын дүниелерді біздің қазіргі Қазақстанда, соның ішінде өзіміздің өңірлерде шығып жатқан көрдік өз көзімізбен. Сондай жобаларды арасында неге бізде де сол жобаларды жасамасқа деп келдік. Одан бөлек мынау ауыл аманаты бағдарламасы аясында да 2-3 айдың көлемінде оқыдық. Өткен жылы бұл бағдарлама аясында да округ аумағында 2024 жылы біз кооператив құрған болатынбыз. Енді бұл кооператив құрып, ауыл шаруашылығы өнім көлемін шығарылатын жұмыстар атқарылатын, және де сол кооператив мүшелері сол кооперативті ары қарай дамыта алатын бағыттардағы тірліктермен айналысуы. Мысалға өсімдік шаруашылығы, одан қалса сүт өнімдерінің бойынша біз бағдарлама ең бірінші өсімдік шаруашылығымен болғаннан кейін, оны көбінесе біз жолдың бойындағы округ емеспіз, ең тупиковый дейміз ғой, ең соңғы аймақтарға баратын жолдың бойындағы ауылдық елді мекендер болғаннан кейін біз мал шаруашылығымен айналысқан азаматтарымызға бұл өсімдік шаруашылығын алып, ол бағытта жұмыс жасата аламыз деп ойлай алмаймыз. Арасында бірең-сараң жұмыс жасаса, көбінесе мал шаруашылығында деп, ауыл шаруашылығында осы сүт өнімдерін өндіретін Тасарық сүт өнімдер деген өндіріс кооператив ашып 20 миллионға қаржыландырылды. Қазіргі таңда сөзде құрт жасайтын аппараттар, сүзбе ірімшіктер дейді, сонымен қатар қаймақ шығаратын аппараттарын әкеп қойды. Және де сол қаймақ өнімдерін шығаратын стикерлерін, жаңағы наклейкалеріне де заказ беріп алдыру жұмыстарын жүргізді. Сол ауыл аманаты бағдарламасы аясында осы елді мекендегі тауық шаруашылығымен айналысамын деген бір азаматымыз қаржыландырды, және де осы мал басын сүтті бағытта жұмыс жасаймын деген 2 азаматымыз несие алды 2025 жылы. Сонымен бөлек өсімдік шаруашылығынан да бір азаматымыз несиемен қаржыландырылды, яғни құлпынай шаруашылығы, және де бір азаматымыз құлпынай көлемін көбейту бойынша тағы да жұмыстар атқарам деп, ол кісі де қазіргі таңда қойылатын залогтардың талаптарының керекті справкаларын бәрін әзірлеп, қазір қаржыландыруға құжаттарын өткізуде. Біздің мамандар сүйемелдеу, жәрдем беру жұмыстарын жүргізуде. Жалпы осы құлпынай, таңғұрай шаруашылығында біраз жұмыстар атқарсақ деген өздеріңіз білесіздер. Сарыағаш ауданы, Дарбаза ауылдары, тағы да басқа ауылдарда үймеми құлпынай, теплица десек те болады. Тура сондай енді бізде таулы аймақта орналасқаннан кейін күннің суы көбінесе байқалады. Басқа аудандарда 2 ай, 3 айдың көлемінде жылы жайларға от жағылатын болса, бізде 7 ай от жағу керек болатын болады. Сол себепті бізде кезінде айналысқан азаматтарымыздың көбісі тоқтап қалды. Қазіргі таңда осы құлпынай және де таңғұрай дейміз, малина егу жұмыстарына көбінесе қазіргі заманауи үлгідегі бұрын арық қазып қойып ағын сумен пайдаланатын болса, қазіргі мынау президенттің өзі тапсырма беріп отыр, су үнемдеу технологияларын пайдаланыңдар, соны енгізіңдер деген. Қазіргі таңда су үнемдеу технологияларымен капельный расширениемен жұмыс жасау, су арқылы суғару жүйелерін жүргізу, оны былтыр жылдары тұрғындарға көрсеттік. 2 гектар жерге таңғұрай, малинаны екті. Сол 2 гектар егілмес бұрын алдындағы егілген дақылға сол 2 гектарды 2,5-3 күн суаратын болса, қазіргі таңда сол 2 гектарлыға айналып қазылған бассейнді 2 сағатта су толтырып,
2 рет суаратын, 3 рет суаратын деңгейге жиналып алып, және де суарып жүру уақытының өзі 1,5-2 сағатта аяқтап, әр уақытын тиімді пайдалану мақсатында суды да үнемделініп жататын, үлкен көлемде болған екен 2-3 күнде ауылдың бүткіл ағын суын жығып алып қою мақсатында емес. Өйде қайтаға үйіргірек жерлердің кейбіреулерінің 8 сағатта бір тәулік деп суарылып жататын болса, ол жерде 2 сағаттың көлемінде бір реттік суын ішуге мүмкіндігі өте тиімді. Тамшылатып суару, әрі сөйердегі ауруына, басқасында да дәрі беру мәселесіне өте тиімді. Мынау құлпынай өндірісінде де, шаруашылығында да көлеңкенің астында капельный расширениемен таза шөбін шауып, жұмысшы іздеп жүрмеу мақсатында тазалығы да бар. Басқа осы бағытта 1 гектарға жуық жерде бір азаматымыз жұмыс жасап жатыр. Және де 30 сотықтай көлемде былтырғы жылда бір азаматымыз қосылды. Енді ол азаматтарымыз тағы да қосымша 50 соттыққа, екіншісі 2 гектарға жуық сол құлпынай өнімдерін көбейтсек деп отырып. Сонымен қатар мынау таңқурай шығарып отқан азаматтар, егіп отқан азаматтар жәйшіктерінде өзіміздегі ауылдағы ағаштарды кесе отырып, сол ағаш табиғи ағаштардан, рекелерден тіліп отырып, жәшіктерін шығарсақ деп отырып, өйде 1-2 адамның жұмыспен қамтылады. Сонымен қатар мынау өтпеген тауарларды құры ұстап отпай консервілеу мәселе жағы да қарастырып жатыр. Ол да былтырғы алған қаржысының есебінен атқарылатын жұмыстар енді. Түсінікті. Бақытбек мырза, жалпы бүгінгі сұхбат барысында барлық сала бойынша атқарылған жұмыстарды түгелімен қамтып айтып шықтыңыз. Жалпы өзіңіздің айтқан мәліметтеріңізге қарасақ, өзіңіз осы әкімдік қызметке келген кезден бастап халықтың әлеуетін, жағдайын көтеруге барынша атсалысып, әлде болсын түйткілді мәселелерді шешу жолдарын қарастырып жатсыз. Жалпы осы ел игілігі жолында атқарып жатқан сіздің барлық жұмыстарыңызға алғысымызды білдіреміз. Және бүгін біздің студиямызға арнайы алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге де үлкен рахметімізді айтамыз. Құрметті көрермен, ауыл және әкім бағдарламасы алдағы уақытта жаңа қонақпен және өзекті тақырыппен эфирге қайта оралады. Ауылдың тынысы, әкімнің ісі, халықтың үмітін біздің мінбер баяндайды. Келесі кездескенше амандықта жүздесейік.